Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері. Волейболдан Қазақстан Республикасы чемпионаты, ұлттық лига, әйелдер командалар арасындағы бірінші тур ойындары. Өскемендік Алтай бүгін елордалық Ару Астанаға қарсы ойнайтын болады. Петропавл қаласы Қуаныш спорт кешені. 17-ші либера Камила Жанысова және Амина Рүстемова команданың тағы да бір либера ойыншысы. Алтай командасының алғаш құрамы болды экрандарыңызда. 9 жастағы волейболшы қыздар қазір танымал атақты қарсыластарына қарсы ойнайтын болады. Сана Анарқолова капитан, 2-ші Зинат Ботагөз Есімхан, 7-ші Зарина Сидказинова. 8-ші команданың негізгі ойыншыларының бірі Полина Уфимсова, 9-ші Людмила Исаева, 10-ші Ирина Кенжебаева, 11-ші Елизавета Мейстер. Бапкер. Алдағы уақытта көреміз. Әзірге допты бірінші болып ойынға қосқан Алтай волейбол клубының қыздары және ұпай. Қазір бірінші ойын сәтінің өзінде енді бейне қайталау сұрамайтын шығар. Иә, аут, доп аутқа шығып кетті Ару Астана. 0-1 есебімен алға шықты қазір. Амина Сәулебаева допты ойынға қосады. 2-0. Қазір пас беру барысында қателескен Полина Офемцева болды бұл жерде. Я, екінші пасты қабылдайтын ойын үйлестірушісі өте ыңғайсыз келген допты игере алған жоқ қазір. Я, бұл жерде торға тиіп кетті. Амина Сәулебаева, 21 жастағы Ару Астана волейбол клубының ойыншысы, тағы да допты ойынға қосуы тиіс. Ал бұл жерде енді Офемцева ешқандай мүмкіндік бермейді. Даниса Роденковичтің пасынан кейін бірінші леппен шабуылдаған. 14-23. Ну что, можно добраться и до 15 очков сейчас. Попробовать. Красивые цифры будут. Вышинова на подаче. Вот здесь подача, которая долетает до соперницы. Это тоже важно. Забить не получается. И тут же. Ну, вот здесь накатом неплохо. Показалось, что аут, но нет. Мяч все-таки в площадку прилетает. Хотя было близко. 24-14. Сразу 10 сетболов у Алтая. Вопрос, сколько потребуется для того, чтобы реализовать. Есть вероятность, что с первого. Нет, пока мяч в игре. Снова непонятная скидка. Зачем, для кого и почему. Но вот Кенжебаева посчитала, что ни к чему затягивать эту встречу. Нужно двигаться дальше. 25-14 с первого же сетбола. Сейчас Алтай забирает эту партию. Ну что, можно добраться и до 15 очков сейчас. Попробовать. Красивые цифры будут. Вышинова на подаче. Вот здесь подача, которая долетает до соперницы. Это тоже важно. Забить не получается. И тут же. Вот здесь накатом неплохо. Казалось, что аут, но нет. Мяч все-таки в площадку прилетает. Хотя было близко. 24-14. Сразу 10 сетболов у Алтая. Вопрос, сколько потребуется для того, чтобы реализовать. Есть вероятность, что с первого. Нет, пока мяч в игре. Снова непонятная скидка. Зачем, для кого и почему. Но вот Кенжебаева посчитала, что ни к чему затягивать эту встречу. Нужно двигаться дальше. 25-14 с первого же сетбола. Сейчас Алтай забирает эту партию. Вспоминаем лучшие моменты первого сета. Но, как называется?
назвать их лучшими. Наверное, самые острые моменты с одной и с другой стороны. Понятное дело, что больше и в разы лучше Алтай смотрелся и атаковал. Не все, может быть, долетало до пола, но тут, конечно, класс и разница в команд сказывается и видна невооруженным взглядом. От этого никуда не деться. Для роста она, конечно, какие-то локальные задачи. Я думаю, Мирбек Нагуспанов ставит какие-то моменты отработать, чтобы они действительно вот именно не в тренировочном процессе, да, а уже непосредственно в самой игре попробовать их сыграть. Проходил временами первый темп, и это тоже, наверное, вот момент, который стоит отметить и похвалить. Ну, а так еще бы защиту. Ахметова, демек, бірінші болып шабуылдау мүмкіндігі алтайлықтарда қазір. Ал шабуылдауға қазір ешқандай негіз болған жоқ. Өйткені Ахметова қателесті. Допты ойынға қосу барысында барынша қателеспеуі тиіс енді бұл жерде. Аруастыналықтар, я бірінші сет барысында бірнеше қателікті көрген едік. Ойынға қосу сәті ойындағы бір ең қарапайым эпизодтардың бірі. Бірде бір. Қазір блок қойы барысында Алтай волейбол клубының ойыншысы торға тиіп кеткен секілді. Мадина Бекет топты қабылдауға дайын қазір. Ал бұл Амина Сәулебаева допты ойынға қосты. Бұл жолы жақсы шықты. Топты қабылдай алған жоқ. Қазір пас беретін мүмкіндік болған жоқ бұл жерде. Роденковичті енді пас берсе болады. Уфинсов бірінші леппен шабуылдаған кезде тойтарыс беру мүмкіндігі күрт төмендейді қарсылас командада. Алтайда сет пойнт бір емес, бірнеше, тіпті 13 бірдей сет пойнт бар қазір. 14 бірдей сет пойнт бар, иә. Марко Гиршич қазір терең ойға шомылып кетті. Ай-ай-ай. Бұл жерде Ару Астана ойыншылар бір-бірін түсінген жоқ. Қазір Айсло Иманхан негізі пас берген. Бірақ енді бұндай пастан кейін шабуылды ұпайға айналдыру өте қиын. Екінші сет 25-11. Алтай және Ару Астана арасындағы кездесу. Қарсыластарын оңай жеңіп жатыр. Екінші сетте болған керемет шабуылдарға тағы да бір шолу жасасақ болады. Екінші сет барысында Ару Астана сапында Амина Сәулебаева жиі көзге түсті. 9-ші нөмірлі ойыншы жақсы шабуылдай алды. Ал Алтай командасында Зарина Ситказинова Санан Арқылыван алмастырып ойынға шыққан еді. Шабуылдады жақсы қорытындылай білді. Сонымен қатар Полина Уфимсованды ерекше атап өту. Без какого-то мандража. Понимая, что да, возможно, соперник лучше тебя и во всех компонентах тебя превосходит, но тогда вообще должно, не должно быть никакого давления. По логике вещей. Никакого давления. А если нет никакого давления, то нужно играть в удовольствие. По крайней мере, стараться это делать. Как это будет получаться, вот тут, наверное, нужно спросить самих себя. Друг другу главное не мешать. По крайней мере, сейчас первый один из редких эпизодов, когда связующий сейчас Ару Астана постарался задействовать оба фланга до атаки. Кому там лайки отправляет Мейрбек Нагуспанов? Это тоже любопытно, это тоже интересно. По крайней мере,
крайней мере, так и незаметно было, на кому это адресовано. Ну что, 1-2. Есть первое очко. Первый сет так вообще, вспомните, начинался, да, с 2-0. Еще матч-пойнт. Тазыр... Первый матч-пойнт. Жоққа шығарды, бірақ... Өте қиын қазір. Екінші матч пойнттың өзінен кездесуді аяқтауға болады. Шабуылда тағы да сол Зинат Қадырбекова. Және бұл кездесу аяқталды. Құрметті достар, күтілгендей Алтай волейбол клубы Қазақстан біріншілігіндегі бірінші тур аясындағы бірінші ойынында сенімді түрде 3-0 есебімен Ару Астананы жеңді. Марко Гришич бастаған волейболшыларды біз осы жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. 25-14, 25-11, 25-16. Ленбестен еш қорықпастан шабуылдарға барынша тойтарыс беруге тырысты. Сонымен қатар капитан Жасмин Асанова бірінші сет барысында жақсы ойнады, ары қарай шын мәнінде өте жиі қателескен еді. Құрметті достар, біз осымен қоштасамыз. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Сау, сәлеметте болыңыздар.